Сәлем достар, сіздермен бірге Бекназ келеді. Біз бүгін осы Майнкрафтта выживание ойнайтын боламыз. Қараңыздар, бір зомбимен қуаламаса ойнамақшымыз біз. Айтпақшы, анау менің үйім тұр ғой. 1, 2, 3, біз етке байимыз. Анау қалпақ тұр ғой. Еттің бәрін алып алайық. Қалпақ? Немене ақ сөйлеп жатсыңдар? Бұ да менің ғана сөйлеуім керек қой. Ана жерде киімдер толып жатыр ғой. Ой, бай екенімізді көрсетіп қойдық қой достарға, е. Вот мына киіп алсай. Соғы. 7 күнді киіп алсай. Алып алсай сен бір жей. Ойбай. Ёба. Не, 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 не. Oh, no, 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 no. Так, достар, біз үйге кірейік. Бірақ енді үйімізде дым жоқ, мен осы үйді сәндеуге тырысамын енді. Так, мына бірінші этаж мынау. Осы жерлерді сәндеу. Екінші этажға тұр ғой. Мынау екінші этаж айтпақшыдай. Адам кеттік бірінші этажға. Мына жақта шахтамыз бар. Бұл жаққа енді есік жасап қойып қою керек. Бұл жаққа енді шахтаға вообще түспейсіз да, адасып. Мағына емес енді, кешке адасып кетті ғой деймін. Так, достар, мен Осы қойды. Осы қойды. Көргеніңізге рахмет, бірақ лайк басып ұмытпаңыздар, лайк. Достар, мына смело лайк да, бірақ қанша лайк басқыларыңыз келеді, сонша лайк басыңыздар, бірақ дизлайк мүлдем болмасын. Не, арнаға тіркеліп подписаться, ой, подписаться, ой, не деп кеттім мен де. Арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер, достар. Немесе көрмеңіздер. Немесе көрмей ақ қойыңыздар видеоны. Лайк басқыларыңыз келмесе видео көрмей ақ қойыңыздар. Құршы, әйтпесе баспайды ғой. Бізге смело 2 или 1 лайк бастағыңыздар болады. Басып тастаңыздар. Кім көрсе бір смайл лайк емес. Ана екі. Емеле бұл. Көт боқ киімдер. Ура, верстак. Істей берсін. Көп істей салсай. Верстак керек емес, маған жоқ керек емес. Верстак деп қой, верстак. Қойдың жүні алсай. Тоқтай, төсекке қойдың жүні керек. Төсек топ. Қарнымыз ашып жатыр. Қарным ашып жатыр. Мен қарным ашып жатыр. Есімше ашып жатыр. Что-то қарным тойып қалды. Азайтты ғой ше? Киіміміз. Жоқ, верстак бұл жерге. Верстак дей беремін ше, верстак. Бұл жерге қоймай верстак. Одан да верстактың атын бекстак деп қояйық. Бекстак. Бекзат деп қоя салады. Мына лестница маған керек. Қойдың жүні қоя салсай, ана таста. Қойдың жүні қоя салсай. Так, поштай кеттік. Хопа. Бізге сундук жасау керек. Сундук. Ой, сізде зат деген көп жігіттер. Ойламаңыздар, мыналарды алға қой, мыналардан жетеу ақ қой деп. Спиннер жасасай. Спиннер қалай жасайды? Ол үшін мынандай түрлі түсті андай керек. Сүт таяқ керек. Не болып кетті? Таяқ керек оған. 4 таяқ керек, содан кейін бір түсті, бір түсті, бірнәрсе керек әйтеуір. Көк қыласың ба, көк түс керек, көк түсті андай керек, бір блок керек әйтеуір. Содан кейін жасайсың. Спиннер жасап алады. Айналдыруын білмеймін бірақ. Айналдыра аласың әйтеуір. Бірақ айналдыруын білмеймін, өзің айналдыра алатын шығарсың. Мына жерде бір сундук, ей, бір сундук па не? Не менде бір сундук па? 3 сундук беріп еді ғой маған. Керек емес заттарды тастайық. Мына алмазный киімді киемін. Төсек керек емес, төсек керек емес, төсек керек емес, төсек керек емес деп кеткенсің да? Мынау керек емес, мынау керек емес, мынау керек емес. Мынау керек емес, мынау керек емес, мынау керек емес. Аны қолыңа садақ ұстасаң ғой, құдыққа жаруға. Шынымен қоссаң аны не? Сосын балам қайдағы жоқ бір киім қандай берме, бір қармен ал, жарай ма? Қармен алмасаң қыздардың бәрін мазақтайды. Я құрмыш папай. Ой, мен жоқ болмай. Мен жетпей баттым. Мен жоқ болмай, мен жұмыстамын ғой. Онда немене ағып айтса отырсың? Ой, сөйлеп сатқан білмейсің я? Я WhatsApp дегенді білмеймін, мен әшейін кіріп отырамын да соған. Ағай, телефон оқы, телефон оқы деп. Е, сен маған телефон оқы демейсің не? Чё, наверное? Я құры бар есіне. Папа. Көрермендер, мынау баласы мен әкесі қазірше ұрысып жатыр, қазірше стопқа қоя тұрайық. Достар, біз жалғастырамыз. Сіздер андай Майнкрафттан, не верстактан спиннер қалай жасау керектігін білесіздер ма? Менің бір досым жасай аламын дейді, бірақ ұмытып қалыпты. Күшті жасай, жасай деп жатыр едік те, бірақ выживанияда заттар таба алмай жатырмыз. Толып тұр ғой заттарымыз, е, ми жоқ, ми жоқ, ми жоқ. Ми қоқ, ми қоқ, ми қоқ. Ананың қосы сосы ма? Зор соған несін жүрген. Бізі соған. Мә, ананың қосшы. Даже жылдам жүретіндей қойшы. Қай бұл жылдам жүретін? Жылдам жүретіндей қыласың ғой әйтеуір. Творческий қояйын ба? Иә. Продолжать. Сөйлемей отырсаңыз. Творческий. Түсіріп жатсыңдар. Көрермендер, кешіріңіздер, біз выживание ойнаймыз дедік те, творческий ойнап қойдық. Кешіріңіздер. Братандар. Так, маған. Басқа нәрсе жасаймын мен. Мен тұзақ құрамын одан да. Маймыл жасай аласың ба? Маймыл жасасай, қорғаушы. Маймыл емес, голем деш. Я, сол. Сол досың болады да, қорғайды сені қайтаға. Достар, мен тұзақ жасаймын қазір. Бірақ ол тұзақты жасау қиын өте. Не өте? Не, не. Қиын ғой. Мен өткенде әрең жасадым мен. Тұзақ жасаймыз енді. Жоқ, бұлай емес. Қалай істейтінін білесіздер ма? Мен бір түрлі тұзақ істеймін. Бұл шынымен тұзақ, достар. Ойбай. Құдай. Енді қате қойыппын. Мынау, аш, аш. Ой, аяқтай тұра бермеді ме? Анақтай. Сасып отырмын. Я, осылай. Осылай. Секіріп қалсаң не істейсің? Ау. Екі күшінде бар. Қазір. Қазір. Орында. Нуктары бұлар. Екінші тұзақ жасаса ештеңе. Ешқай тұзақты бұзбады. Анау неге ұқсайды? Спиннер. Кеттік, тұзаққа бір Болды, секіреміз. Бермеймін. Үш. Ой. Ей, екінші тұзақ жасасаңдар. Зомби! Зомбиді қамап қою керек. Көмек. Ей, сәті, анау ұрламайды, ұрламайды. Е, чё там, брат? Менің квадрат. Бір зомбиді қамап қойсаң. Неге достарым кән? Зомбилар алып кетіпті ғой ешектер. Эне. Ой, дыр. А, а. Еу, не, бет шығып кетуге болады. Е, зомби мен адамдар көп ұқсайды. Адамдар қашады, зомбилар қырады. Е, басқа ойын ойнайыншы. Не көресің ба? Сіз енді видео бастағаным үшін, бірақ просто менде де уақыт кішкене болмай жатыр. Давайте, балдар, барлықтарың порталға кіріңдер. Кеттік. Давайте, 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 давайте. Басқа видеосын көресің ба? Осы видеоны. Ешқандай несіз соққанымыз туралы Мынандай- дәлел болады. Негізі ана жерде березаның орнына кварц и бүгін біз ұзаққа баратын бол Е, ол жақтан көре білейікші. Енді болмаса да жанымызда дос. Видео бастағаным үшін, бірақ просто менде де уақыт кішкене болмай жатыр. Давайте, балдар, барлықтарың порталға кіріңдер. Кеттік. Давайте, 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 давайте. Жаңа негізі, достар, видеоның басында көргендеріңдей неше түрлі заттар болған болатын. Енді бізге, балдар, бұл жерге обязательно келу керек, себебі бізге светящийся пыль керек, бүгінгі миссиямыз кварц керек и тағы мына заттар керек, и бізге жаңағы крепостьті табу керек. Қазір, балдар, бір минут. И мінекей, достар, біз жалғастырамыз. Так, балдар, естідіңдер ғой біздің миссиямыз. Так, бөлінейік. Хан и Драго. Мен уже кетіп қалдым. Хан и Драго. Мен хан, хан, айта бер, айта бер, Мәке, айта бер. Нурик, Хан и Драгос, үшеулерінің миссияларының кварц болады. Давай, давай. Так, жаңа кіммен қалдым мен? Есбол? Ау. Екеуміз светящийся камень іздейміз. Нурик. Все, короче, А, давай, давай, сен сен. Біздің үйге, балдар, кварц өте қатты қажет. А, мен жандым, мен жандым, балдар. Блин, мен жанып кеттім. Көрдім мен кварцты. А, ё, мен өліп қалмасам болғаны қазір. Азақ қалды. Крепость жоқ екен да мында. Ё, өліп қалмайыншы. Міне, міне, кварц көрдім. Өліп қалмайыншы, пожалуйста. Е, өлмедім, өлмедім. Бәке, Бәке, таптым. Мен де таптым. Таптым мен, Бәке. Есбол, Есбол, дұрыс. Мен де таптым, міне, алып жатырмын. Окей, Алып балдар, алайын біз өйстіп бәрін іздейміз, осылай бәрін аламыз. Балдар, короче, әркім өзінің миссиясын біледі. Давайте таба беріңдер кішкене жайлап, жайлап. Иә. Азында. Мына жақта свинозомбиларға тиіспеу керек, ең бастысы. Абайлау керек, әйтпесе өмір бақи. Кесін біз болған, бірақ оны жөндеу үшін бізге міндетті түрде кварц керек болған етін. Кім, Драго жөндемей қоя тұр, бәріміз бірге жөндейміз. И бізге балдар Жоқ, газ тапып отыр маған. Қақта, қақта, көмектесейін ба? Газ. Е, ей, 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 фаербол, фаербол. Е, фаерболды өзіне қарай жіберіп жіберуге болады, если че. Білем, білем, білем. Канал. Мына жақта, мен жақта, ё. Мен жақ ол қаяқ енді? Гриб, гриб алайын ба?